Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен осындай ұлттық нақыштағы ұлдарға арналған қазақша жакет пен бас киімін тігіп үйренетін боламыз. Егер де менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркелуді ұмытпаңыздар. Қажеки тігу үшін мен королевский велюр матасын қолдандым. Велюр матаның түгі болады, түгі төмен қарап тұру керек, соған мән бересіздер. Матаны екі бүктеп, алдыңғы сабақта сызған лекаламызды осы жерге қоямыз. Лекаламызды қойдық. Мойнына, мына қолтық ойынсына ешқандай тігіске бермейсіздер. Лекала қалай тұр, дәл солай сызып аласыздар. Мына иық жағына және де мына жан тігісіне 1 сантиметрден бересіздер. Енді осы иықтан бастап қажекидің ұзындығы қанша қажет, соны өлшеп сызып аласыздар. Бұл бізде артқы бой. Дәл осылай астарлық матадан да осыны қайталап сызып қиып аласыздар. Міне мен астарында қиып дайындап қойдым. Енді алдыңғы бойға кірісетін боламыз. Ең алдымен лекаламызды осылай модельдеп алатын боламыз. Қажекидің алды жағы бізде ашық болғандықтан видеодағыдай осылай лекаланы қиып дайындап аласыздар. Енді алдыңғы бойды пішіп дайындайтын боламыз. Матамызда екі бүктеп дайындап алған лекаламызды қоямыз. Қолтық ойынсы қалай тұр, лекалада дәл солай түсіріп аламыз. Иыққа 1 сантиметр береміз тігіске. Және де жан тігісіне, мына алды жағына да 1 сантиметрден бересіздер. Енді қажекидің ұзындығы қанша қажет, соны белгілеп сызып аласыздар. Астарлық матаны да алдыңғы боймен бірдей қылдырып қиып дайындап аламыз. Қажекидің төмен жағын мен осындай доғалдау етіп қиятын боламын. Сіздер өз қалауларыңыз бойынша тіксеңіздер болады. Енді маталарымызды бір-біріне біріктіретін боламыз. Негізгі матамыздың иық тігістерін қосып тігетін боламыз. Және де астарлық матаны да дәл осылай иықтарын тігіп аламыз ең бірінші. Міне мен иық тігістерін тігіп шықтым. Енді матаның оң бетіне беттестіріп, астар мен негізгі матаның бір-біріне беттестіріп, мына алды жағын тігіп шығатын боламыз. Міне мен алды жағын және мойнын тігіп шықтым. Енді тігіске 1-2 мм жеткізбей осылай қиып шығасыздар. Ендігі кезек бізге мына қолтықтарын тігуіміз қажет. Тігіп болғаннан кейін дәл жаңағыдай тігіске жеткізбей осылай қайшымен қиып шығасыздар. Енді матамызды оң бетіне аударып аламыз. Бізге енді жан тігістерін қосуымыз қажет. Ол үшін негізгі мата мен негізгі матаны, астар мен астарды бір-біріне беттестіріп тігіп шығасыздар. Міне мен қажекидің бір жағын тігіп қойдым. Енді екінші жағын тігетін боламын. Екінші жағын тіккен кезде 5-6 сантиметр астардан қалдырып кетесіздер. Бұл бізге матаны аудару үшін қажет болады.
Міне мен екі жағын да тігіп шықтым. Енді бізге мына кажекейдің етек жағын ғана тігу қалды. Етек жағын осылай тігіп шығамыз. Оң бетіне аударамыз. Міне біздің кажекейіміз дайын болды. Жақсылап үтіктеп, одан кейін оюын жабыстырсақ болды. Енді біз бас киімін тігетін боламыз. Міне мен матадан дайындап алдым. Осындай өлшеммен тігетін боламыз. Дәл ортасын тауып алдым, және де екі шетінен 1-1 сантиметр көтерілдім. Осы төмен жақты доғал етіп, төмен жағын осылай сыздым. Матаны осылай екі бүктедім, және де жоғары жағын доғал етіп сызып аламыз. Бізге осындай екі деталь қажет болады. Міне мен маталарым қиып дайындап алдым. Ұзын полоска матамыздың ұзындығы 85, ені 10 сантиметр. Және де бізге осындай тағы бір мата қажет. Ені 10 сантиметр, ал ұзындығы 40 сантиметр. Енді мына доғал матамызды аламыз да осылай айналдыра тігіп шығатын боламыз бір жағына. Міне мен тігіп шықтым бір жағын. Енді дәл жаңағыдай екінші жағында айналдыра тігіп шығамыз. Міне мен екі жағына да осылай матаны тігіп шықтым. Бізге бас киімге ұқсап келе жатыр енді. Енді мына ұзын полоска матамызды екі жағынан 20-20 сантиметрден белгілеп алатын боламыз. Осы жерге дейін тігіп шығамыз да оң бетіне аударамыз. Оң бетіне аударып, дәл ортасын тауып белгілеп аламыз. Жаңағы шапкамыздың да ортасын тауып белгілеп аламыз да, осы матаны қосып тігетін боламыз. Міне мен бас киімді тігіп болдым. Енді тек алды жағына ою жабыстырсақ, сонымен дайын болды. Міне мен ұлдарға арнап тігілген ұлттық киім дайын болды. Егер де видео сіздерге ұнап жатса, лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыздар.